есін сақтап жазасыңдар. Орфографиялық қателерді мұғалімнің көмегімен тауып түзетесіңдер және құрастырған сөйлемді толықтырасыңдар. Балалар, сендер өткен сабақта и қысқа и әріптерінің жазылуымен танысқан болатынсыңдар. Осы туралы ережені еске түсіріп өтейік. Кәне, бірге оқимыз. И дауысты, қысқа и дауыссыз дыбыс. И әріпі сөз басында және дауыссыздан кейін жазылады. Мысалға, жиек, би, ит. Ал қысқа и әріпі дауыстыдан кейін жазылады. Мысалға, мойын, мейіз, ай, қайыс. Естеріңе түсті ме, балалар? Ендеше келесі тапсырмаға назар аударайық. Балалар, мына жұмбақ өлеңді бірге оқиық. Моншағы көп тізілер, шуағын төксе күліп күн. Соңғы әріп к болса, әжем сынды кісілер қолға тағар мүлікпін. Балалар, бұл жұмбақ өлеңде қандай мүлік туралы айтылады екен? Кәне, тағы бір қарап көрейікші. Соңғы әріпі к екен. Және оны әжелер қолға тағады екен. Ол қандай мүлік екен? Балалар, кәне, естеріңе түсті ме? Дұрыс айтасыңдар, балалар. Әжелер қолға тағатын, әрине бұл білезік. Балалар, мұнда ненің суреттері берілген? Әшекей бұйымдардың суреттері берілген. Әшекей бұйым дегеніміз не? Ол әйел адамдар қолға тағатын, құлақтарына тағатын, мойындарына тағатын сәндік бұйымдар екен. Ал енді мына әшекей бұйымдардың аттарын атайық. Білезік, сақина, сырға және моншақ. Ал енді осы сөздердің ішінен и әрпі бар қай сөз екенін таба қойыңдар. Кәне, сөздерді тағы бір қайталап шығайық. Білезік, сақина, сырға, моншақ. Қай сөзде и әрпі бар? Дұрыс ойлайсыңдар. Әрине, сақина сөзінде и әрпі бар. Ал осы и әрпі дауысты ма, дауыссыз ба? Соны анықтай қойыңдар. Әрине, сақина сөзіндегі и әрпі дауысты болады. Неліктен? Себебі ол дауыссыз дыбыстан кейін орналасып тұр. Балалар, енді осы әшекей бұйымдарды сипаттайық. Ол үшін бізге қандай сұрағына жауап іздеу керек? Кәне, ойланып көріңдер. Қандай білезік, қандай сақина және қандай сырға, қандай моншақ екендігі туралы ойланып көріңдер. Ойланып болсаңдар, балалар, жауаптарыңды салыстырайық. Қандай білезік? Әдемі білезік. Қандай сақина? Үлкен сақина. Қандай сырға? Оюлы сырға. Қандай моншақ? Қызыл моншақ. Жауаптарың дұрыс болса, жарайсыңдар. Осындағы қандай сұрағына жауап берген сөздерді атап өтейікші. Қандай? Әдемі, үлкен, оюлы, қызыл. Балалар, бұл сөздер нені білдіріп тұр? Бұл сөздер заттың сынын және сапасын білдіріп тұр. Балалар, келесі жаңылтпашты бірге оқып көрейік. Жаңылтпашты жаңылмай, әрі жылдам оқуға тырысамыз. Бейсенде бар сеңсен тон, сейсенде бар сеңсен тон. Кигендері өңшен тон. Балалар, осы жаңылтпаштағы сеңсен деген сөзге түсініктеме беріп өтейін. Сеңсен деген сөз марқа қозының қырқылмаған өскелең жүні екен. Балалар, Айжанның әшекей бұйымдар салатын қобдишасына бірнеше сөздер түсіп кетіпті. Олар и әрпінен басталады екен. Мына кестеге қараңдар. Қандай сөз түсіп кеткендігі туралы мына жерден білеміз. Яғни, ең алдымен екі әріптен тұратын сөз, одан кейін бар 3, 4, 5, 6, 7 әріптен тұратын сөздер түсіп кетіпті. Және олар барлығы да идан басталады екен. Кәне, ол қандай сөз екен? Тауып көрейікші, балалар. Ойланамыз. Ойланып болсақ, балалар, жауаптарында салыстырып көрейік. Бірінші сөзіміз ит, ине, ирек, ису,
инелік және итмұрын. Балалар, сендерде қандай сөз шықты? Егерде әріп саны дұрыс келіп тұрса, сендердің тапқан сөздеріңде дұрыс. Жарайсыңдар балалар. Енді қарап көріңдерші, осы сөздердің барлығы қай әріптен басталып тұр? И әріпінен басталып тұр. Мұнда И әріпі дауысты ма, әлде дауыссыз ба? Әрине дауысты болады. Себебі ережені еске түсіріп өтетін болсақ, сөз басында келген И әрқашан дауысты болатындығын білесіңдер. Жарайсыңдар. Оқулығымыздың 24-ші бетіндегі мәтінге қарайық. Мәтіндегі көп нүктенің орнына тиісті әріпті қойып оқиық, және неліктен ол әріпті қойғанымызды дәлелдеуіміз керек балалар. Кәне, бірге орындап көрейік. Қазақстан халқы. Қазақстанда әр алуан ұлт өкілдері тұрады. Республиканың байырғы тұрғындары қазақ халқы. Барлық ұлттар Қазақстанда тату-тәтті өмір сүріп жатыр. Әр ұлттың өз тарихы, әдет, ғұрпы бар. Ұлттық киімдері де сақталған. Балалар, көп нүктенің орнына қай әріпті қойдыңдар? Әрине, И әріпі. Неліктен? Себебі дауыссыз дыбыстан кейін И дауысты жазылатындығын естен шығармаймыз. Ал енді мәтіннің екінші бөлігіне мән берейік. Мәтіннің екінші бөлігінде не туралы айтылған? Мәтіннің екінші бөлігінде әр халықтың өзінің ұлттық киімі бар екендігі туралы айтылған. Ал енді мына суреттерге назар аударайықшы. Суретте қай ұлттың ұлттық киімдері туралы айтылған? Бірінші суретте, балалар, сендер білесіңдер, қазақ халқының ұлттық киімі. Екінші суретте өзбек халқының ұлттық киімі. Ал үшінші суретте Украин халқының ұлттық киімі көрсетілген. Балалар, ұлттық киімдер адамның жасына қарай әртүрлі болып бөлінеді екен. Мысалға, әжелер, аталар, немесе жас балалар, немесе қыз-келіншектердің киімдері әртүрлі болады екен. Ал енді балалар, мына сызба бойынша И және қысқа И туралы білетінімізді еске түсірейік. Ойланып көреміз. Кәні, бірге айтып көрейік. И дауысты дыбыс. Ол сөз басында және дауыссыздан кейін жазылады. Қысқа И қандай дыбыс балалар? Әрине, қысқа И дауыссыз дыбыс. Ол дауысты дыбыстан кейін жазылады. Жақсы, жарайсыңдар балалар, келесі тапсырмаға көшейік. Балалар, біз өткен сабақта И дыбысының алдында А, естілгенімен жазылмайды деген ережені өткенбіз, иә? Бірақ та сол ережеге бағынбайтын сөздер бар екен. Олар сый, тый деген сөздер екен. Есте сақтаңдар, бірге оқиық. Сый, тый және бұлардан тараған сөздерде тек ый жазылады. Мысалы, сый, сыйлық, тый, тыйым. Осыған байланысты мына сөздердің жазылуын есте сақтаңдар. Сый, сыйлық, сыйла, сыйды, тый, тыйым. Бұл сөздердің жазылуы ешқашан өзгермейді. Балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталып та келеді. Бүгінгі сабақта нені меңгердік? Есімізге түсіріп өтейік. Бүгінгі сабақта И және қысқа И әріптерінің айтылуын және жазылуын меңгердіңдер. Сый, тый және одан тараған сөздердің қалай жазылатындығын сендер меңгердіңдер. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.